Барлығыңызға қайырлы күн, достар! Бүгін сіздерге көптен күткен арманымның бірі осы штатив еді. Көріп тұрғандарыңыздай, бүгін осы штативке де қолым тиді. Енді сіздерге қазір ашып көрсететін боламын. Ең бірінші осы штативті мен Россияның фудблогерлерінен көрген едім. Мен өзім қазақша рецепттерді осы YouTube каналға түсіріп салатын болғандықтан, маған дәл осындай штатив керек болды. Сосын барып, осындай штатив Қазақстанда сатылымда бар ма екен деп Инстаграмнан іздей бастадым. Біраз штативтің аккаунттары шықты сосын, бірақ ішіндегісі ең ұнағаны осы аккаунттағы штатив болды. Қазір аккаунтын белгілеп кетемін. Маған рекламасынан көріп ғашық болдым бұл штативке. Қараңыздаршы, қандай күшті сапасы. Маған ең бастысы сапасы ұнады. Ашқан бетте сапасы, қазір сіздерге толық ашып көрсетемін. Мен сіздерге қазір алдыңғы штативімді